Ал енді сол жаңағы көрдіңіз ба, Алланың хикмет дегеннің өзі сіздің өзің тағдырыңыздан да жан жақтан да сол бір кішкентай нәрселермен сол хабар беріп тұрады. Сол хикметті түсінудің өзі қазіргі мынау біздің ақылымыздың деңгейіне емес. Көбісі хикметті көреді де сол хикметті дұрыс пайымдай алмайды. Яғни дұрыс оны қорытынды шығара алмайды. Тура жол деген өзі айтады ғой, мен тура жолдамын дейді. Ол тура жол ақылмен байланысты. Сен ақылың болмаса, сен Құдайдың көрсеткен осындай хикметтерін түсіне алмайтын болсаң, сен тура жолда емессің. Жаңағы көрдің, енді Нұрмағамбетке жаңағы сондай бала болатын, ол баланы сондай болсаң, 5 жыл бұрын, 5 жыл ма, 5 жыл бұрын саған сізге білді, яғни сіз 5 жыл алға кеттіңіз. Бұл бір. Бұл енді сіздің енді бұл жетістік емес. Сіз енді өзіңіздің тағдырыңызды да көруіңіз керек. Жалпы сізді көрсету мүмкін ертең болашақта бір уақыттарда бір баланы жетектеп жүресіз, я бір сондай біреуге сондай өзіңіздің ұрпағыңызды көрсету мүмкін. Сол ол қалай дейміз, ол яғни Алла тағала сізге болашағыңыз соған дейін белгілі болды. Ол қандайлық мінез? 80 жылдық мінезден 80 жастағы, 90 жастағы мінезден осындай біз болашақпен өмір сүруіміз керек, соған қызмет жасау керек деген. Яғни Алла тағаланың берген уәдесі ол. Мынандай сыйды беремін деген. Бірақ ол беремін деген сөз оған сол бола салады деген нәрсе емес, біз соған қызмет жасауымыз керек. Мінекей қазір ол бұны неге айтып отырмын? Бір әрбір адам мына үмітсіз шайтан дейді да қазақта, үмітсіз. Сол ана үміт деген не ол? Біз ана болашағымызды көріп өмір сүруіміз керек. Осы қалыпты қазақ халқын қазір шайтанға айналдырып болған осы мындай біздің мына масқара дініміз. Ол деген көріп келдік деген болмайды, көруге болмайды, түсте жаман түс көрсең түкіре сал деген сияқты. Халық аламыз, аруақ деген түптен қол шерік серік деп халық сондай надандыққа байлады. Бір жағынан қарасаң дін, екінші жағынан әбілістің жобасын атқарушы болды мінекей. Оны байқадыңыз ғой енді қазір жастармен. Өзіңіз қазір енді сұхбатқа кіріп жатсыз, әйтеуір арасында өзіңіз пікіріңізді жазып жатсыз. Тағы нені өзіңіздің үлкендік тұрғыда қандай бір нәрселер байқаған? Қателіктер бар ма? Бір жетістіктер бар ма? Өзің топта ма? Өзіміздің арамыздағы топта ма? Енді бәрімізде келдік, жетіспеушілік мінезімізде көп қой, бірақ та әрбірі тырысып жатыр ғой. Соны өзгертуге оңай емес, өзгерту. Бірақ та тырысып жатырмыз. Біреуінің деңгейі сәл жоғары болуы мүмкін, біреуінікі сәл төмен болу керек, төмен. Енді сол ата жолымен жүру оңай болып жатқан жоқ. Әсіресе енді мына әйелдер жағы қандай? Әйелдер жағы енді бәрі де олар еркектерге қарағанда сәл әлсіздеу ма деп ойлаймын енді. Өйткені былай істеуің керек, былай деп айта салады ақылын айтып өздерінің. Тез шешім қабылдайды. Тез шешім қабылдайды, иә. Сондықтан не көрдің ба, еркек мынау былай істеу керек деп нықтап. Кеш шешім қабылдайды, ол қате ма, ол қате ма, артын ойламайды дейсің ғой. Иә, сонда әртеуір еркек айтқанын істесе деп қаласым кете. Иә, бірақ енді қазіргі осы біздің топта қалыптасқан, меңгеріп жатқан әйелдердің тұрғысында бүкіл Қазақстанда осындай болып, ең болса жартысы осындай дәрежеге жетсе не болар еді? Өзіңіз не ойлайсыз? Өте жақсы болар еді әрине. Дегенмен мында келгенде бізге жеңіл бәрін игеру, мен байқаған. Мен үшінші қамшы алып кеткенде, мысалы, көп белгілер көрдім жақсы. Мен тіпті үшінші қамшы алып атқанда, зікірде соңғы күндер кіргізді ғой. Сонда көріністер көре бастадым ғой. Бірақ үйге барғаннан кейін, әртүрлі себептермен көрмей бастадым. Енді қазір мынандай. Сіздің тұрғысында мүмкін сізден де әлде де алда бұрып ізденіп жүрген осы үлкен кісілер бар. Ол қазақта енді қазақ болғаннан кейін біз ойлаймыз ғой, мен болсам болды, менің аты жоқ,
біздің енді қазақтық бір осындай бір кісілігіміз де кейде асып кетеді. Қазір халықтың арасында ізденіп, осы намазын оқып, тазалықпен ізденіп жүргендер бар. Бірақ бұл сізден де артық, менен де артық осы тақуалықты ұстанғысы келген. Бірақ олардың мүмкіндігі дәл сіздей жоқ болмай жатыр да. Оны неден дейсіз? Сіз қанша дегенмен біріншіден қамшыға арқылы өзіңіздегі тұрған арам қуаттарды тез жауға мүмкіндік берді. Бір. Екіншіден әйтеуір мына ата жолымен келген оқып жатсыз, ізденіп жатсыз, ол енді сіздің өзіңіздің мына кәсіптік, мына оқуға құштарлық сол арқылы сіз енді бұл деңгейді тез меңгеріп жатсыз. Білім арқылы. Білімге, ол деген білім арқылы қуат қосылады ғой. Сол арқылы осы топпен бізбен жалған қуат аласың. Үшіншіден енді қазіргі айналып келгенде сіз арасында мына асқазанға арам жібермей осы таза әйелдердің қолынан тамақ ішуге мүмкіндік беріп жатыр. Осы туралы қандай ойыңыз бар? Мына пансионат ашу деген мен бір айтып едім, үлкен кісілерге осындай дайындау керек, жалпы ізденетіндерге. Өте керек нәрсе. Өте керек нәрсе. Өйткені мына біз қазір екінші орта деп айтамыз ғой, пәтер жалдап жатырмыз. Өте жақсы, өйткені тамақтың таза екенін, сосын мына алтынайдың қарым-қатынасы бәрі өте жақсы. Бүгін осы жолы кешім иә. Мен енді алтынайды бәрі ұнатып жатыр, өйткені ол өзі тырысып жатыр. Дұрыс қой, осы енді сауап жинайын. Иә, ол бұндай әйелдер көбейе береді, көбейе береді. Менің бір қазіргі осындай әйелдердің көбісі енді ізденіп, бірақ оған қоғамға керексіз болып керінше ол қоғам шеттетіп жатыр да, оларды сендер неге тамақ ішпейсіңдер, кеше ана күйеуің келіп, мына мен әйелім барған жерде тамақ ішпейді бұлдеген деп, күйеуінің өзі үлкен жасқа келіп, күйеуінің өзі ренжіп жатыр. Осы қоғамға бір керексіз болып жатыр. Сондықтан бұл қалайда біз енді осы адал ас пен ішу, таза тамақ дегеннің мәні зор. Ол қандай сенің ауруханаңдан да, сенің басқаны Құдайға ең бірінші шипа дәрі ас арқылы кіретін мен дәлелдегім келеді да, ол пансионат деген сол. Сол арқылы бір осы әйелдерді жинастырып бір асхана ашу, сосын бір осындай бір дәулетті бір әйел болмаса, яғни әйтеуір қорымызда бір шамалы қаражат басы көбейіп жатса, бір бөлек бір ғимарат алып, соған келіп бір 30-40 жұрт жан жаққа ізденіп барады ғой, мен ана бар демалып қайттым деп. Бұл нағыз демалыс осы болмайды. Таза тамақ беріп, сізге тоз деген өткізіріп, тазарудан өткізіп, ертең қам ұстайтындай бір қамшысын алып, бірге зікірге қатысып, мына тылсымға жалғанып, әрқайсы өзінің тағдырын өзара бір сұхбат құратындай арасында бір сағат, екі сағат өзіміздің сондай бір әрқайсының өзінің мамандығына қарай сосын тағы дайындау курстары жүрсе дегенді. Мысалы ол енді бір тергеуші ма, ол міндетті түрде маңдай көз ашуы керек, кез келген қылмысты ол ақ қарасын ашатын. Иә, ол мынау сот па осын, и ол сотта ол мынау жұрттың тергеушінің дайындап берген қағазына қарамай, онда өзінің адамның бір рухани деңгейі болу керек қой. Мына адам, яғни ол Құдайдан хабар болу керек, сұрау керек. Мына адам осы қылмыс істеді ме істемеді ме, немесе оны алдап басқаша болып тұр ма, ол қылмыскердің өзі бар ма, оны нағыз жазалау керек болу керек. Осы сияқты біз енді қоғамды түзету үшін осындай мектептер ашылу керек, осы үлгісін көбейту керек. Бір тағы да бір, енді мен сіз енді өзі тамақтың хикметін көрдіңіз, оны енді айтпай отырсыз, тамақтың хикметін көрдіңіз. Тамақсыз бұны меңгеру мүмкін емес қой. Оған қалай жеттіңіз? Мен бірінші қамшыдан кейін таза тамақ ішкім келді да, таза тамақ өзім істей бастадым. Мінекей бұны ана көбісі қазіргі мен еркектерге, мына өзбектердің еркектерін бұны таңғалады, бұлар бәрі тамақ істейді, тамақ ыдыс аяққа жақын. Мен өзім бір еркек деген қазан қақпағын ашпау керек деген сондай ойда болды да. Сөйтіп 40-тан кейін есім жинадым да, ойладым, мен бір ақымақ болған екенмін ғой. Әйелім дайындап береді, мынау шешің дейді, соныңша мен тіптен қандай тамақ ішемін дегенде ой болмайды екен да. Әйел не істеп береді, соны ішу өзімен. Сөйтіп кейіннен барып түсіне бастадым, енді ол тамақтың өзі дәмі болады екен, ол тамақтың өзінше бір ерекше бір қасиеті болады екен деп. Соған сөйте ол жылдап ораза ұстап, кейін арасында тіптен анау тамақтан уланатын болдым да,
уланған уақыттарда мен өзім тамақ істеймін, сол тамақ істеуді бірте-бірте үйрендім, жылдап бір өзім өзіме тамақ істеген уақыттарым болды. Бұл керек екен, сонда ғана түсіндім, бұл ма, өзбектерде бұл қасиеттерге жақсы. Қазір жағдайда біздің қазақ халқында ондай мұқтаждық болмаған ғой, әйелдеріміздің бәрі керемет, таза, күміс білезіктер кезінде, мейлі ең бір жаман деген әйелдің өзінде де, оған таза, қазіргі ең осы керемет деген әйелден әлдеқайда таза, бұрынғы аналарымыз. Оны енді біз өстік ана әжелерімізден байқадым. Өйткені мына кемпірлердің ана жайып қалған құрты пісірген наны мен үшін қызық, сілекейім шұбырып, ана кемпір бір қазанда бірдеңесі көріп тұрады ғой енді ауылда. Жүгіріп барып соның қасында тұр, амал жоқ, береді. Я болмаса тұрған құртын ұқсатсыз алып кетеміз, ол кезде ұрлық деген жоқ. Соны мен бүлдіріп кетті, алып деп, соны шешеміз, ол мынау үйде құрт деген жетеді, мойнына іліп алса жаңағы қалтасымен дейді де керек болады. Бірақ сонда да ана кемпірмін, сондай қырықтан кейін түсіндім, ана кемпірлердің қолы алтын болған екен ғой. Мен бала кезде мен анамнан гөрі ана таза тамақпен қылған екенмін ғой деп. Неге сондай жоқ? Дәм аузынан кетпейтін тұғын кемпірлердің. Міне осындай жағдайда қазіргі тамақ ең басты негізде сіздің оңай құрылдыңыз, өзіңіз көзіңіз тамақ істеп іштіңіз міне. Бірақ соның өзінде де бәрі ыдыс-аяқ былғанады, оны байқадыңыз ба? Ұстап қояды, басқа бар. Мұндай жағдайда міне пансионаттың керек деген жоқ. Бір екіншіден мен тәжірибе жасап көрдім. Мына қазіргі қыл тамақ ауру болады, мейлі қандай ауру болсын, міне жастардың да, жас балдардың да осындай тамақ ішпейді, оны бір жаман аурумен ауырып жатады ғой. Осылардың бәрі тамаққа емдеуге болады екен. Оны байқаған бір жігіт келді осы ата жолында, осы баламыз жаман аурумен, онкологиямен сондай ауырды деп Алматыда келеді. Мен сол кезде айтқанмын, ана балаға сен әйелің білегін бәрін жап, мойын жап, ішіндегі иісі шықсын, мүлде білегіне күміс білезікті, сонда балаң жазып кетеді деп. Мақұл деп кеткен, екі жылдан кейін сөйтсе ана балаға квота келіп осы Астанаға алып келіпті. Астанаға келген онде сосын енді бұрынғы Алматыдан сол кезде осы мына Астананың ақбулары келіп жатыр, нөмірлерін жазбамын ғой. Сөйтеді іздейді, мен ордаға барайын деп тілек тілеймін, балам жазып кетсін деп. Сөйтіп осы орданың телефонменен келеді ғой сөйлесіп. Келген кезде алдына мен шығып тұрған кезде шалқасынан түсті. Не дерін білмей қалды. Мен айтып, мінекей, естідің ғой, мен саған осыдан екі жыл бұрын айтқан жоқ па едім дедім да, екі жыл. Сен бәрі балаға таза тамақ берген жоқ. Иә, мойындаймын дейді да. Енді ауырмай кетеді ол бала деп. Сосын енді оны байқаған, сосын осы жерде әйтеуір түсіндіріп, қалай да сен әйеліңнің қолын ана білегін тосын кіммен жаттыр деп, ана базардан күміс білезік апарып бер деп, енді баламен бірге жатыр ғой, сөйтіп апарып беріп айтады, шынында дейді, ана күміс білезік таққаннан кейін бала тамақ іше бастады дейді. Енді анау тұрған доғдырдың денем өзі аурухананы тамақ ішпейді дейді, құсап дейді. Ана не болса құса бастады дейді. Көрдің ба, соның өзінде де қазіргі мына махаббаттың жоғалып кеткені, бала сонан жазылады десе, бұрынғы біздің аналарымыз мейлі жауға да өзін қиюға дайын болған ғой, баланың жанын қиюға. Соны ананың ақыры орындамады, анау да қайтыс болып кетті өмірден. Осындай жағдайдың көп, мен шешемде де осындай жағдай болды. Шешем қыл тамақтан ауырды, сонан мен барып шешем айттым ғой, сен мына жерді қойып бізге кел Алматыда, ана келінің саған таза тамақ береді, бұл ем тамақта деп. Сөйтіп ол белгісі келмейді, мен шаруам болмасын деді, ақырында шалы айтқан, бар ана балаға деп. Неге бармайсың, айтты ғой деп ұрысқан екен. Сонан енді шалы өтінеді ғой, амал жоқ, ол шалымен түсіме кіріп кетті, бізге еріп келді. Оған келгеннен кейін ағайындар көп, әйтіп Алматыда біреу шақырады, біреу жеңге дейді, біреу апа дейді, барады да сол жан бар тамақ ішіп келеді, ол қайттан құсады. Мен айтамын, неге ішесің оны тамақ, осы үйден ішіп тек қана осы келіннің тамағын ішсін деп, сөзі бір күні өтеді, иә шынында дейді, мен ана осы келіннің қолынан тамақ ішсем құспай, басқа жерден тамақ ішсем неге құсам дейді да. Міне сонда тұр ғой деп. Соған болмағасын бір апамыз келіпті, бір күні шақырып келіпті ол іздеп. Іздеп келіп отырып, әңгімелесіп отырып, мен шешем ымдап жүрмін, келіспе деп кәдімгі басыма шақырып артына шығып алып. Ол түсінбей жүр, ақырында енді әйтеуір алла тағала неғылды, анау енді шешем бармайтын болды ананың шақырғанда. Сөйтті ол кеткеннен кейін алдымда үйді аласталма шырақ жақтында. Үйді араласса бөліп тұрған бөлменің бәрін араласа келіп, ана көріп ана жерге отырсам қап қара тұрып бұрқ ете қалады. Сосын шешем қарап отырып, мынау не дейді, мынау отырып кеткен жер дедім да. Енді қара дедім,
қарап отыр деп, мен шыраққа көзім қай жерде қандай осындай түн шығады екен, үйдің бәрін араластырып көрдім, өзім де үстін араластырдым, бүйтіп бәрін бүйтіп келе жатырмын да, айналып келіп ең соңында сол жерде қалдырдым да, сол жерге келгенде тағы ана шырақ жақындасам қара түн бұрқ ете қалады да, шошып кетті, мынау қалай сонда деп, міне дедім, анадан сен қазір соның қолына тамақ ішкім келіп отыр ғой дедім, қолында тымақ деген сондай ішінде әтірменен көрпеге дейін сіңіп қалған иісі деп, аурудың себебі сен сонда тұр ғой, тек қана осы таза тамақ, бір ақ адам қолына тамақ ішсе жазылып кетесің деп, бәрі сол енді қаншадан үлкен кісі ғой, көш шығады, құдаға барады, анау болады, ана арасына арам қосқан тамақ қосып алады да қайттан баяғын сылқ ете қалады. Міне осындай жағдайдан өмірден өтті. Осы жағдайды мен өзім үлкен бір өмірімде бір не болып қалды да, бір әттең көмектесе алмадым деп, оған біз қолдан өлтіргендей, осындай жағдайда осындай бір кемпір ол да осындайдан кетті. Оған да ескерттім, маған таза тамақ берсең деп кемпір тұрып кетеді бұған дегенмен, қарағанда осындай бір кейіннен өзін аянмен көрсетті, үйін бәрі жөндеп жатыр екен де, оны кірпен далаға шығарып тастады, осы аққозының шешесін. Міне осы қасірет қазақтың қазір бәрінде де бар. Бұл кез келген қазір болсын, осы жөндеу үшін енді біздерді болсын көбірек айтуымыз керек. Сіз өзіңіз байқадыңыз ғой, үміттік. Ауру астан деген рас екен, иә? Және құр айту аз емес, осы уақыты келді. Пациентпен мына таза ішуді бастап, асханалар ашуды. Ашуды, иә, уақыты келді. Сонда жұрт көбірек біле бастады ғой. Ана ауру бала ішкеннен кейін міндетті түрде жақсарады. Ол құндылықтар да ақырын айтасың ғой. Иә, мен енді осыны сіз арқылы, мысалы сіздің арқылы мынандай қылсам, енді әйтеуір бір біз мына асхана ашып, бір контейнерлермен жарнама беріп, мына ауруханаларда жатқан сондай қиналып жатқандар, мына шипа тамақ, біз таза тамақ береміз деп келіп алып тұрса, әйтеуір соған беріп тұрса, анаған шипа болар еді да, болады, қолында тұрған әйелдеріміздің. Сонда біздің мына осы күміс білезікті алып, осындай қиналып деп тақуалықпен келіп, осы қарамалықтан мына біздің қос әйелдердің бағасы көтерілер еді да, қазақ әйелінің әлемде бағасы көтерілер еді. Әрине, сосын тезірек көрер еді, енді осыны көрген, мысалы сіздің әйеліңіз дәрігер, ананы көрсе енді сіздің әйеліңіз қанша дегенмен ол білім бар, ақыл білім бар жүргенде ақыл жүреді ғой, ол түсінер еді ғой. Көріңіз ба, сізге де жеңіл болады, иә? Әйеліңіз түсінеді, а мынандай ол, мен төмен қанша білімдімін, дәрігерім дегенмен де мына қарапайым ешқандайым жоқ, оларда мен шипатымнан төмен түсіп қалған екен ғой деп, сосын жаңағы ана дауына неше түрлі аурулардың бәріне сондай таза тамақпен беріп сөйтіп, оған өзінің бір қуатын жұрса, мынау тұрған массаж дейді ғой, ухаласа аласа, бұзынан өткізіп ол жазылып кетеді. Бәрі мәселе сол тамаққа келіп тіреледі да, таза тамақ беру балабақшаларға да сондай. Сонда балдардың мына тәртібінің дұрыс болуы, бұзық болмауы, ұғымдылығы бәрі айналып келгенде әсер етеді. Әсер етеді. Сіз көзіңіз жетті ғой соған, иә? Мінекей, міне осыны мен қалық естісе екен деймін да, осыны енді біз енді осыны ұйымдастыруымыз керек. Осы астанада көп созбай істеу керек осыны. Осы істеу керек, бірақ қалың алып келгенде көрдіңіз ба, енді қазір біз ана аллайхана танып аласыз, мен енді анау қазір енді қор алланың берген жалақысы ғой. Мысалы қатын құран ол алланың берген маған жалақысы баста түскен, саған құранның сондай кілтін береміз деген. Енді ол алланың берген халықтың қатын құранған ақшасы, енді бірақ оның бәрі мен дүниеге айырбастасам, баяғыда бір енді әйтеуір бір жақсы нәрселерді алып, мен оның бәрін доған қазір оны жинап осындай істерге жұмсап отырмын да, бірақ ол жетімсіз. Өйткені неге? Халық әлі оған келген жоқ. Біз де осы топтың ішіндегі өзі ғана анда санда аударып жатқан осы қатын құран сонымен жинастырып, мен қазір енді абылай ханатының қазір жұрттан халықтан қашан деген жарты миллионға келіп тұр анау ірі қара малымыздың өзі, анау мынау шығыны бар, құны бар, осылардың бәрі қаражат керек қой, иә? Сосын амалы жоқ, соған жетіне алады. Міне қаражат жағынан болып тұр, әйтпесе енді шынымен қаражат болса осындай ұйымдастырып біз шақырып алып, және біздің кейбір әйелдерімізге түсіре бастады мына мешел болған балдарды, сол ұқалап алады, соны тұрғыз жіберіп жатқанын, яғни оның қолында қуат тұр, көрсетіп жатыр біздің әйелдерімізді. Осыны жаппай біз енді жарнамалау керек. Осыны бұл жалғыз тек қана асхана емес, барлық сол қалаларда, ауылдарда осындай асханалар ашу керек. Бірінші астан бастау керек деп ойлаймын да. Сонда біздің мына әйелдеріміздің тақуалығын, киімінің нәтижесі бір жағынан оларға жұмыс та табылады ғой. Әрине. Жұмыс жоқ әйелдерің бар, сондықтан мына асханадан арам ас берген сонда доғарлар еді да,
Асханадан қазір тырнақпенен қалай мысалы ол етек кіргелі жатыр ма, ол басқаны ол түңбіріп бүріп жаңа жина жасады, оны қарап жатқан жоқ, сасық есімен келіп қалып қалған ресторанда бүкіл әйелдер жалаңаш жүріп арастырып арылысты беріп жатыр. Оған келісесіз ғой? Әрине, әрине. Осындай ауыр қаяқтан шығып жатыр сонда? Естен шығып жатыр. Естен шығып жатыр. Енді сіз енді сіз өзіңіз басыңыздан өткізді. Мен қазір оны өзім жалғыз өтіп айтқанмен онда бір не болмайды да, қуат болмайды. Жоқ, осы жоғары арада Астанадан бір кішкентай бастау керек. Содан кейін ақырын-ақырын ол көреді ғой жұрт. Оң өзгерістер ол бір екі айда өзін көрсетеді. Жоқ, бастаймыз енді. Бастағанда енді қазір біздің қасымызда көбісі жүргендердің бәрі енді амал жоқ жұмысын тастап келіп отыр. Мұрат қандай жұмысын тастап келіп отыр? Осы меңгеру үшін. Бірақ олардың бәріне біз енді өзіміздің маманды белгілі бір әйтеуір бала шағасында асырап тұратындай жұмыс тауып беруіміз керек. Ал енді соны жұмыс тауып беру осыны ұйымдастыруға біздің ел билігімізде келмейді бұған. Біздің мына осы дәулетті болса қоғам өкілдері олар мына шығармашылыққа бізді телевидениеге тіптен жолатпайды оның бәрін. Егер де телевидениеден біздің осының бәрін айтатын болсақ, осы шындықтың бәрін білетін болсақ, қанша деген халықтың арасынан шығар еді ғой. Халықтың тартылар еді ғой. Енді қазір мен енді көп жағдайда мен енді ішкі істерменен сіздердің араларыңызда жолдастар көп болды, небір мықты азаматтар болып өмірден өтіп кетті, сол жоғарғы мынау жоғарғы шенге жеткендер де болды, арамызға бір генералдар да келді. Мен осы солардың көзқарасын айттым, әттең дейді да, осы нәрсені біз қалай жеткіземіз, біздің бастықтар түсінбейді дегендер де болды. Небір жаңағы полковник шенге жетіп осы ата жол арқылы меңгергендер тәрбиеледі. Осы ата жол арқылы сенің шенің өседі деді әр уақыт. Соның меңгер қасиетін артады деп қылмыс ашуда тіптен мынандай жағдай болды. Біздің бір туысқанымыз бар, сол енді інілеріміз ғой, өзі ветпрач еді, сонан өйтіп бүйтіп жүрді да, олар енді өзінің тегінде бір сондай бір нәрсе, мен қалай да милиция боламын деп учаскелік милиция болды. Учаскелік полиция болды бір ауылда. Сөйтіп жүріп келіп бір күні келіп мен ауылға барсам, көрші ауылдан кел, мен батаңызды алайын деп келдім деп берді. Сосын мен айттым, сенің әкең енді оның әкесі, менің әкем нағашысы, аталары. Сенің сол батаңды қайтып берейін деп сол батасын беріп айттым, енді саған біз көмектесе аламыз. Қалай дейді да, қылмысыңды ашып береміз. Ол қалай дейді, сен енді бізбен хабарласып тұр. Сосын хабарласып тұр, сол қандай жамат болса телефон арқылы кеңес беріп отырамыз деп. Соны сөйтіп жүріп тұрып, енді оны енді болды, енді тексерейін деді бір жағынан. Олай ғой, тексеріп көрейін деп. Сөйтеді, мына жерде мал жоғалып кетті, мына жерде күріш жоғалып кетті деп. Құраннан сұратады да, 1200 шақырымнан Алматыда отырып, Құраннан сұрап, енді мынандай жерге бар, мынандай адам алған, белгісі мынандай деп. Сөйтіп, ол ауылда қылмыс жасалмайтын болды да. Қылмыстың бәрін ашады. Қай жерде мал жоғалды, қай жерде мал жоғалғанның өзі ол ешкім ұрлаған жоқ, пәлен жақта жерде соны тауып алады. Сосын айтқан, бұл не деген, бұл керемет деп. Ол енді аудандағы басшыларына жетеді. Осындай қараса қылмыстың бәрін анау деген деп ешқайда жеткізбейді, ол жерде қылмыс жасатпайды деген алдында да біліп отыр, ашып жатыр деп. Сосын шақырып алыпты, сенің қызметіңді өсірейік, сен енді ана ауылда учаскелік тұр ғой, сен осы ауданға біз сені қызметке қоямыз, тұрақты кәдімгі үйі болса да ауданда, бірақ сен мына бір қылмыстарды ашып бересің депті да. Соны ашып берсең сен сынақтың деп. Соған бізбен қарбасты, осында осындай маған бір емтихан беріп жатыр, айт қабылда мақұл деп айтты. Соны мақұл деді, ана қылмысын да сөйтіп ашып берді әр уақытта. Сонымен барып та ол ауданға ауысып алды. Солай кетті, енді сөйтіп жүріп енді пенде ғой, әртүрлі бір неқылып соның хикметіне жолықты. Өзі төрт қызы бар еді, ұлы болмай жүр еді, ақырында сол біздің айтқанымыз ұлды да болды, үйі салды, сонымен жүргенде ол. Бірақ енді бұл бір ғана мысал ғой. Енді қазір осындай көп қой халыққа, енді қанша дегенмен азаматтар әйтеуір жүгіріп жүр, онсыз халықтың ол тыныштығы бұзылады. Ол мейлі біз енді милиция жаман, анау өйтті, анау гай жаман дейміз ғой, мен бәрі жаман болуы мүмкін емес, небір азаматтар бар ғой, сол осыларды тәрбиелеуге болады ғой. Құран арқылы хабар беріп тұратын. Иә, Құран арқылы хабар. Енді бір сол Құран арқылы хабар беруге сізді біз жеткізсек деген менде бір арман бар да, сол міне.
Сізге осы қазіргі айтып отырмын, енді сіз сол Құран арқылы хабарсыз өзіңіз алатындай дәрежеге жетсеңіз, намазыңыз. Бізде де көп әйелдер алып отыр, иә? Әйелдер өйткен еркектер ол неге әйелдер? Әйелдердің жиілігі еркектен төмен. Ол осы дүниеге арналған. Кез келген ақпаратты жермен байланысты әйелдер. Осы жерде кез келген ақпарат біз табамыз жерді назарып тұрады. Сондықтан мәсі кию керек міндетті түрде, ана балдыр ашылу керек жермен жалған үшін. Балдыр ашылмай бізде сонда Алла Тағалам берген сонда бір ерекше бір. Бір біз көппен жалғанымыз керек, баспен, бас тазару керек. Сосын қандай жағдайда болсын біз әйелдерге тәуелдіміз, көп ақпараттарды, дүниелік ақпараттарды біз әйелдер арқылы алуымыз керек. Біз дүниелік ақпараттарды өзіміз алатын болсақ, онда төмендеп кетеміз. Ана жиілікке ену керек қой. Сондықтан бұл әйелдерсіз еркек бол ана көріп көрдік, мен керемет осы бақыттылықты меңгеріп, осындай меңгеремін деген оның бәрі ол жаңа бәрі ібіліске сен қызмет жасап кетесің. Әйелдер керек. Енді бірақ еркектің өзі сол әйелді басқару үшін ол сол жоғары дәрежеге меңгеру керек қалайды. Құранды болсын, мейлі қандай жағдайда болсын, рухани тұрғыда рухтық қуатты меңгеретін жоғары дәрежені меңгеру керек. Онсыз болмайды. Қазір осындай жағдайда, мына көп жағдайда ата жол оны бастаған кезде сұңқарлар көбейді, бұлар олардың бәрін біз өзіміз қолдан төмендетіп жіберді. Дүниелік ақпараттарға сұңқарлар сонымен айналысты, ой анау мен көріптім, анау біліптім, әйелдердің деңгейіне түсіп кетті де, ондай жағдайда еркек әйелдің деңгейіне түсінде міндетті түрде әйелін төмен тұрады. Ол өзіне тән қуаттарын меңгермегеннен кейін ол майланып кетеді. Осылай ата жолын бәрін ана ақ қолдарын алып та майлап жібереді. Біз аққу мен сұңқар дегеннің сұңқардың дәрежесіменен аққудың дәрежесі екі бөлек екенін біз соны білмедік кезінде. Мына менің өзім де сол тәрбиені білмедім. Ол сұңқарлық дәреже деген ол әлдеқайда аққулықтан биік екен дегенді біз соны дұрыс түсіне алмадық. Енді ғана қазір енді сіз сол сұңқарлық дәрежені меңгеруіңіз керек. Ол сұңқарлықтың мына маңдай көзінің осы басы неге? Осы сұңқарлық деген ол. Сұңқар деген ол аққу. Ол қанша ол биік шалмайды. Ол ана сезімталдық, ол көлдің бетінде отырып, су арқылы жердегі тыныс тіршілігін бәрін біліп отырады. Аққу деген былай қасиет нәрсе ғой, тазалық. Ол суменен байланысты тазалық. Ал сұңқар деген ол көкке көтерілген кезде 4 шақырымда ғана жүгіріп баратын тышқанға дейін көріпті. Міне, көру қабілетіңіз. Қасиеті. Иә. Аққу ол су арқылы естиді. Міне, үнді естиді. Ал өз су арқылы үнді естіп қай нәрсенің болсын мына баяғы сақпақ деген болады ғой бір ертегіде жерде жата қалады тыңдайды мінекей ол аққулық деген осы есті мына сұңқар көреді сұңқар көреді ол сұңқар ол көппен байланысты көреді мінекей маңдай көздегі көру анау тозақты да көріп соны оны көреді деген миғражға көтерілгенде бар нәрсені алланың елшісі көріп пе ғой тозақта не болып жатыр анып бар соңғы мынаны көрдім мынаны тозақта мынандай болып жатыр көріп айтып отырған тозақта бір әйелдер көп екен деп біз көру арқылы естиміз әйелдер есту арқылы көреді міне айырмашылығымыз сонда әйелдер үнді есту арқылы көреді сондықтан не істейді қатын қағыс естиді деген қазақ көрдіңіз ба қалым деген қазақта тұр ғой аталарымыз білген ғой айырмашылығы иә білмеген білген сондықтан енді не істеу керек әйелдердің құлағы жабық жүру керек міндетті түрде құлағына мойын жабық жүру өйткені ол құлақ бұл ғана егерде ашық беретін болса есту қабілеті төмендейді есту қабілеті төмендесе көру қабілеті төмендейді мінекей әйел жаратылыстан саңырау еркек жаратылыстан соқыр болып туады мына біздің көрім өйткені анау шұлығыңның өзінің әйеліңнен сұрайсың ғой қайда қойып едім деп солай ғой ол жаратылыстан солай мен осыны кезінде кітап жазып отырсам алланың хикметі ғой осы кітапты жазғанда мен осы солай салдым солай жаздым еркек соқыр әйел саңырау деп екеуін бір біріне еріп қойған деп сөйтіп жазғанмын кітапта бір сөйтіп отырсам бір күні телевизордан көрсетіп тұрмын да көгілдір терезеден бұл қарағанда бір орыс бар екен үлкен кісі шал көлігі бар екен москвич па сондай сөйтсе анау шал көрмейді екен көзі нашар көреді екен әйел көреді екен әйел сөйтеді де қасына отырғызып қояды екен саяжайына барады ғой әйел айтып отырады екен де оңға ауыт есіне дейді анау арттан не келе жатыр шал естіп отырады екен шал сонда естігіш екен да көзі көрмейді бірақ естиді екен соны айтып мен құрым алла тағалам көрсеткен көгілдір терезе көрсетіп жатыр да жаңағы үлкен жасқа келген кезде ол керісінше болу керек еді ғой
еркек көріп алса есту керек еді, әйел есту арқылы көру керек еді тоңған. Сол баяғы сол табиғатында қалып қойған ғой, орыстар оған арам жейді. Сонда әйел айтып отырады, оң қажыр, сол қажыр, анау алдында абай болды дейді, еркек онша көрмейді, соған қарап айтып отырады екен. Анау қарын күшті ұрымын. Есіне дейді, анау басқа жақтың әйелін байқамайды дейді. Ана жақта машинаға мен естіп отырамын дейді. Сезіп отырады. Міне. Ол да ол нақты дүгінінен дәлел ғой. Міне осындай жағдайда біз ешқашан да біз әйелсіз өмір сүре алмаймыз. Біздің әйеліміз әр уақытта мына әр нәрсені естуші болу керек та, есту арқылы көруші болу керек. Есту арқылы көруші болады. Біз көз арқылы, көру арқылы біз естуші болуымыз керек. Сіз ана көрдіңіз бе атты деп тұрған? Сол арқылы енді оның сіз енді несі үнін есту керек, не айтқанын. Естуге болады. Естуге болады әні. Әрине ол үшін даму керек әлі алғаны. Ал енді әлі талай сұхбаттар болады ғой енді. Біраз нәрсені айттық, өзіміздің пайымдамыз. Әлде де мынау сіздің енді осы бір кезеңдерден тағы өткен кезде өзіңіздің сол хикметтеріңізбен топпен бөлісіп отырыңыз. Жалпы енді топтағыларға айтатыныңыз қандай бір өзіңіздің ой пікіріңіз бар? Топтағылар енді олар да көріп жатыр ғой, ойланып жатыр, қызығып жатыр. Енді сол оларда мен ойлаймын бір жетістікке жеткілері келеді. Қорықпай, сеніп, алға ұмтылып, көп оқып, қамшыға келіп, осынан өтсе тез жетіледі өздерінде. Осы биіктікке көтерілді. Мен енді сіздің бір байқағаным, үлкен адам болғаннан кейін бізде аңғарымпаздық өзі жетілу керек та, ол тақуалықпен. Ал егер де тазалық сақтамасаң, кейінше аңғарымпаз үлкен сайын бір ана есіңде жоғалған сияқты болады да, күлсе гәр-гүр гүл деген сол ғой, аңғарымпаз. Ал есесіне мына біз осы тақуалықпен қайта біз жастардан да басқа көп мынау өзіміздің қатарымыздан да біздің аңғарымпаз жоғары болу керек. Өйткені мына тақуалықтың мәнісі сонда ұғымдылықта. Ұғымдылық деген аңғарымпаздық қой. Осы жоғары болу керек. Осындай жағдайда менді байқаймын, сіздің енді аңғарымпаздығыңыз ашылып келатыр екен. Ана алдыңғы келгенде екі топ әйелдер келді ғой. Екі топ әйелдер келді, бір топ кетті, екінші топ қайттан келді, сіз сол жерде болдыңыз. Сөйттіңіз, сосын айттым, мынау екінші келген кезде дұрыс тара бастайды, бір жарық кіргендей болды дедім. Көрдің бе, ол солардың әйелдерінің сіз рухани деңгейін сіз сезініп тұрсыз. Мына еркек сондай болу керек. Әйелдің рухани деңгейін, әйелдің жарықтығын еркек сезіну керек. Сіз сезіндіңіз. Мен іштей қуанып қалдым. Мынау оянған екен сіздің ішкі дүниелеріңіз деп. Осылай болу керек та, әйелдің мысалы мен көшеде жүрген мен қандай болсын, әңгімелесіп отқан адамның ішкі жарықтығын, оның ішінде шайтан отырғанын, оны қаншалықты оны өзім бір ішкі түйсікпен аңғарып отырамын да. А кейбіреулерде болады, қаншалықты ол іші жарық әйелдер, онымен бір сөйлескің келеді, оған бір әзіл айтқың келеді, сондай бір болады ол. Ана қуат алмас ғой ол да. Міне осыны байқадыңыз. Осылай енді мына әйелдерге де ескерту керек. Мына еркектер сендердің қанша бір керемет, мен аққуымын, мен осындай тақуам дегенде олар сендердің баға беретін осындай үлкен еркектер болу керек. Бір. Екіншіден тағы мен айтатыным, қазір сіздің деңгейіңіз осы ұрықтық, ол енді мына потенциямен байланысты ғой. Қазір өзіңіз қай деңгейде деп ойлайсыз? Қазір мысалы еркектік қуатыңыз өзіңіз шамалайсыз ғой. Осы ата жолына жеткен бір шамаңыз ба? Қазір деңгейіңіз қандай? Әрине. Қай жастың шамасына бар? Енді мен жалпы ол бел қуаты жалпы қуат қой. Адам еркектік қуаты ғой, потенция ол тек қана ол төсекке қарамау ғой. Жалпы мен енді әлі қуатым бар сияқты сезінемін. Көрдіңіз ба, енді осы әл қуат болғаннан бұл қазір тазарымнан өтіп жатырсыз, бұл атауға жалғансаң, енді бұл тақуалықтың ең бір нықтайтын, бекітетін Алла тағаланың ол белгісі бар. Ол өмірге ұрпақ әкелу, намат нәсіл. Бұрынғы замандарда қандай болғанын білмеймін, қазіргі заманда біз қалайда қазақтың тегін жалғастыру үшін қалайда соған өмірге ұрпақ әкелуіміз керек. Ол тек қана Шәкәрім атамыздың атаның шауқатын көп қоймайын дейді. Яғни 50-60-тың сол қырқасына шыққандарда пайғамбар жасы дейді ғой. Сіз пайғамбар жасына асып барасыз ғой енді. Сол уақыттардан кейінгі нағыз болып бекіген уақыт, рухани тұрғыдан жетілген уақыт болу керек, піскен уақыт.
сол уақыттарда ма бұрынғы 60-бай, 70-бай, 80-бай, 90-байлар деген ол тағдырдың өзінде қай бала қай жаста келсе, сол жасқа әкенің рухына байланып тұрады. Сіз енді 60-70 жаста, 80 жаста өмір ұрпағы кесеңіз, ол болашақ оның тұрған ұрпақтарының бәрі тағдырында 80 деген жазу болады. 80-ге дейін Алла Тағала сол рухтық қуатты содан береді. Ол жоғары деңгей ғой. Біз әкеміз әйтеуір 83-ке келіп қайтыс болды, соның өзі жақсы, біз 83 деңгейді өз тұқымымызда ұстап тұра аламыз. Яғни әкеміз 83-ке дейін әйтеуір сол бір рухани бір қуатты қостырды ғой. Ал біз енді онан да ұзаққа кетуіміз керек. Біз 90, 100, 120 дейін деген соң жастарды меңгеруіміз керек. Біз әлемге үлгі болуымыз керек. Сондықтан дейім, бұл мақсат қазіргі тақуалықтың өмірге ұрпаққа келу. Яғни өмірге ұрпаққа келіп тұр, қазір өзіңіздің өсірген балдарыңыз бар ғой. Сол балдардың тағдырын сол ұрпақ арқылы тазартасыз. Ал енді сол балдардың тағдырын енді ұрпақ алмай, басқа әйел алып, ол әйел сол тақуа болу керек, соған лайық болу керек. Ол болмаса, сіз енді ол балдардың тағдырын тазарып үлгеру ол мүмкін емес. Өйткені оған сіз әйеліңіз қоса бірге жүру керек. Соған қоса сондай деңгейге жету керек. Ол мүмкін емес. Мүмкін емес себебі ең жоғарғы дәрежелі осы тақуалық пенен осы менімен қатар жүріп, осы қасиетті ата жолымды меңгеріп, мені мана кемпірметті әйелімді әмшем. Соның өзі сол енді құдай береді мына сыннан деген кезде оны мен айтқан жоқпын, тоқтап қалды, өзіме қарсы шықты, жоғалтып алды. Алла тағаланың маған ол мен ішімде айтпайтын бір айымдарды алдым да, осы сол енді менің сол кемпірім арқылы біздің ұрпаққа соны сосын амал жоқ, мен қазір сол үшін енді қаншама сынақтардан өтіп жатырмын. Қалай да оны жоғалтпау керек, ол өзінің балдарыма тегіме берілген нәрсе ғой, соны қайтадан орнына қою керек. Бірақ оны әйел адам түсінбейді, өйткені әйел адамға болашақпен өмір сүруді білмеген. Әйел адамға мысалы сіз сияқты Нұрмағамбеттің мен баласын көрдім деген ол кейбіреулер көрсе, бірақ оның бір белгілі бір шегі бар да, мысалы 30-40 жыл алдағыны әйел адамға көрсетпейді. Сондықтан мына Құранда не деген? Қазақта не деген? Үш күндігін ойламаған әйелден емес, үш жылдығын ойламаған еркектен емес. Ол не деген? Сіз үш жылдығыңыз, сіз қазір 5-6 жылдықты көре бастадыңыз. Міне, оған ойламаған деген сөз, ол соны көруіміз керек біз. Алдымыздағы үш жылымызды білмейтін болсақ, біз еркек емеспіз. Яғни соны көріп, соны өмір сүрмейтін болсақ. Біз үш жыл алдағы өмірімізді өмірімізді. Осы не болу керек? Осы тақуалық болу керек. Осы не болу керек? Осы қазақтың ата дәстүрін ұстау. Міне, киімнен бастап, қазір енді шапан кидіңіз, бірте-бірте келесіз, құдай қаласа, мен де сізді бір бәйгеге қосатын бір әйтеуір ұстаз қылып шығарсам, мен де мақсатым сол. Өйткені мына сіздің айтатын сөзіңіз мен айтып жүруге болмайды. Қазір сіздің айтатын сөзіңіз көп жаттығу керек. Сіз ана сол өзіңіз бұрынғы қызметкерлер бірге істеген солардың алдына шығуыңыз керек. Сізде енді оны лектор дайындауымыз керек. Оның сосын мына үлкен кісілерге қалай қайтадан өмірдің, тағдырдың кітабын қалай жаңадан парақ ашып бастауға болады деген сол тақырыпта сіз шығарма жазуыңыз керек. Көрдіңіз ба? Сіз өміріңізді енді өзіңіз бастамасыз ғой қайтадан. Енді соны Алла Тағала өткізеді, көрсетеді. Оны сол мінекей бұл осы психология сол кітаптарда әлем оқу керек. Ол Жамбыл деген кісі өткен екен қазақта. Ол осындай жасқа келіп, зейнетке шығып, өмірін қайттан бастап, жаңадан қайттан өмір сүрген екен. Ол бола деген, соны еуропалықтарға біз үйретеміз. Біз олардан, олардың жаңа Фрейдтен алып болдық енді. Біз керінше, біз өзіміз қазақтан әлемді үйретуіміз керек. Соған күресеміз ғой енді. Енді тырысамыз да, алға жылжу керек. Дегендей, ал.